Екі күн бойы толасы жауған жаңбыр Чилидің солтүстігіне алапат тасқын әкелді. Өзендер арнасынан асып, үйлер суға кетіп, көпірлер құлап, жолдар жабылған. Бүгін түскен мәліметке қарағанда, Арика қаласында 300-ге жуық тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Сонымен қатар жолда қалған пойыздың вагондарынан тағы 300 адам құтқарылды. Өзге бір аудандарда электр жүйесі істен шығып, 5000-дай адам жарықсыз отыр. Топанның кесірінен шекара бойына көмілген миналар сумен елді мекендерге жетіп, халыққа үлкен қауіп төндіреді деген болжам бар.